Қызылорда қаласының сол жағалауын топан судан қорғау үшін бөгеттің кейбір бөлігін бетон қабырғадан тұрғызу керек, өйткені оның құмын қайта-қайта су шайып кетіп, беріктігіне нұқсан келтіруде. Бұған дейін жаңа қала бой көтере бастаған сол жағалауға 10 шақырымдық бөгет салынған болатын, оның 1,4 шақырымы қойтаспен шегенделген. Осы шаралардың нәтижесінде қалаға қауіп төндірген мол су аймақтан аман есен өткізілді. Жаңа қаланың қорғанысы соңғы технологияға сай салынды. Балтық жүйесімен 130 метрлік деңгейге дейін көтерілген бөгеттің ені 6 метрді құрайды. Топан суға төтеп беру үшін оны қой тастармен қалаған. Соңғы 2 жылда үкімет резервінен Қызылорда қаласының тұсында сол жағалаудың сақтау бойынша 2,9 миллиард теңге қаржы бөлініп, осы 10 шақырым қорғаныс бөгеті салынды. Бұл технология енді пляжный откос дейді. Қойтаспен, 1 метр қойтаспен салынған, сонымен қатар осы тасына астында геотекстиль материалы салынған. Қаңтарда Сырдарияның кейбір тұсында су деңгейі шекті өлшемге жақындағаны белгілі. Осы мол суды қала аумағынан қауіпсіз өткізуге аталған құрылыстың көмегі тиді дейді мамандар. Дегенмен өзен иіндеріндегі құм шаю тоқтар емес. Сондықтан осындай қауіпті тұстарда арнайы технологияға сай бетон қабырғаларымен көмкеру керек. Екі жерге бетонды қабырға салу керек осы қорғаныс бөгетінің алдында. Ол жалпы жобада, бірінші жобада қарастырылған. Оның құны 2,1 миллиард. Осы жұмыстарға екі жерден, бір жерде 500 метр, 470 метр, бір жерде 1 километр, 300 метр. Жалпы 1,8 шақырым жерге бетондық қабырға салу жұмыстары жүргізілуі тиіс. Осыған байланысты қазір біз үкіметпен, Қазақстан Республикасы үкіметімен жұмыс жасадық осы жобаны жүзеге асыруға. Мамандар алып құрылыс алаңына айналған сол жағалау аумағын қорғау әрі жаңа бөгеттің беріктігін сақтау үшін жағалауды бетондау жұмыстарын биылдан қалдырмай аяқтау маңызды екенін айтады. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Хабар 24, Қызылорда облысы.